жамбыл облысының жаңатас қаласында қару жарақты заңсыз сақтады деген күдікпен 26 жастағы тұрғын ұсталды іздестіру шаралары кезінде полиция қызметкерлері жеңіл көлікті тоқтатқан алайда жүргізуші заң талабына бағынбай қарсылық көрсетіп қашпақ болған кезде көше бойында тұрған көлікті соғады сол мезетте автокөлік есігін ашып оны сыртқа шығармақ болған полиция қызметкерін көлігімен сүйрей жөнеледі тәртіп сақшылары көлікті тоқтату үшін алдымен аспанға одан соң дөңгелегіне оқ атуға мәжбүр болған ақыры автокөлік аялдаманы соғады машина салонынан тегіз ұңғылы екі мылтық және бір тапанша мен оқ дәрілер табылды бұдан бөлек газды дыбысты граната тәркіленді қылмыстық іс қозғалып тергеу басталды